Республикашылар атынан ақш президенті лауазымына үміткер Митт Ромни Огайо штатында үгіт насихат науқанын өткізді. Саясаткер жиналған қауымға жаңа айлығы жоғары жұмыс орындарын ашуға уәде берді. Ромнидің пікірінше, құрама штаттарды дағдарыстан құтқарып, оны ары қарай дамуына жағдай жасау керек. Дегенмен соңғы сауалнамалар нәтижелері бойынша сайлауалды тартыста Барак Обама алда келе жатыр. Ресми деректерге қарағанда қазіргі лидерді халықтың 47% қолдайды. Ал Массачусетс штатының бұрынғы губернаторы Ромниге америкалықтардың тек 43% ғана дауыс беруге дайын.